сейчас вот педофилов, которые отсидели свой срок, хотят выпустить на свободу. Как вы считаете, их нужно выпускать и будут ли они нормальными людьми? Ни в коем случае. Нормальными они уже никогда не будут. И отпускать не следует. Уж кого-кого, но только не педофилов. Больные люди, они всегда будут больными. Ну, нельзя их выпускать вообще. Ну, странно будет, если их выпустят. Пожизненно отрубят. Шығарғаннан қазір қазақтан жастарымен соған елтіп бітіп. Бұлай қыздарың ерек сақты болады, еркен қыздар сақты болады. Бұл қазақстанға сайты тілгенімізді ол? Наверно, нужно, по-моему. Почему? Если он этот өзінің кінәсін жасаса, ол уақытын өтесе, одан кен нормальный адам болатын шығар деп ойлайым. Болады деп ойлайсыз ба? Иә. Конечно, я әрине қарсымын. Қылмыс қой ол. Үлкен. Неге? Жазасын өтті ғой. Ол ауыр қылмыс. Енді ол дети, которые пострадали ниже, это штрафы на всю жизнь. Негізі заң бойынша шығармаған дұрыс, ол өзіміздің жеріміз, өзіміздің еліміз, соған қарай ертең бізден кейінгі ұрпақтарға олар зиянын тигізуі мүмкін. Егер менің қолымда болса, шығармас едім. Олар шығармау керек қой түрмеден. Өлім жазасын жіберу керек бірден. Я против. Ну потому что они могут опять вернуться на свое плохое поприще. Я против этого. Потому что у меня дети, вот дочь, сын, не дай бог. Здравствуйте.